Бәрі қантына келдің еді? Жолқын ал. Жөтті кәм бақытсы әрі қан. Бейін бәрі елімдейсін әшіп. Құтырат тұрып. 42 жаштағы Гүлбарчын Чайбышева бірінші топтығы мүмкіншілігі чектелген ханын тұрмыш құрғанына 10 жыл болып, ұчырда күйесі 4 баласыменен бақтылуы. Күйесі ұлы ғызы бірінші топтығы майып аға қарманығыз кімдір бүрені күні өліп, жашосына наразы ділі болбайды. Ал жарықтық менен таныштығы бар екеніне шүгір қылады. Бір ғана үйді бош отырбай, жұмыш менен қамсыз болсық деген көксөзі бар. Әмі бізге азыр жұмыш жоқ болып қалғанда. Жұмыш болғанда жақсы болады ілі, іштетілік. Біз іштегенге жұмыш жоқ болып. Бізге заказ аз кенде. Аяқта ішқанауыз бар, ол ішқанада аз ілі адам іштейді. Бізге ұшыл ең керекті жұмыш болса жақсы болмақ. Бірақ ем азыр. Бізде инвалидтер емес, жөнекөй со адамдарға дәлі жұмыш аз болады атқа. Оны дәлі тура қаулы алып түшінуілі. Пенсиялауыз, шо пенсиялауыз менен әрекет қылып, жетпегенін жетіштіріп, шын жашап келет аз. Азық түріктер салынған коробканың арбірінде жөні көйғана май, чай, макарон ғана емес, негізгісі бұл көңіл. Жүлік бұл жана пенсиялары күнділік тұрмышқа толық қанды жетпегені сырдыл емес. Ошон үшін жардамға мұқтаж адамдарға көмек көрсету бұл салт қайланып, қайдыгер қарабаған инсандар белгілі бір күні ғана жардам көрсетпестен, алардың мұқтаждықтарын дайыма еске алы шарын қошымчалашты. Мен мүмкіншілігі шектелгендер менен іштешкенме биыл 5-ші жылдың жүзі болып қалды. Бұлар менен іштешкенім себебі бұлар бұл дүйнөнүн жыргалчылыгын көрбөйт. Анткени Аллах Таала буларга бейиштерди насип кылганда, ошон үчүн биздин бул дүйнөдө кылган жакшы иш амалдарыбыз, аракеттерибиз Аллах Тааланын ыраазычылыгын алуу. Мақсат. Мүмкіншілігі чектелген адамдар көпчілігі үшірді дары дармектерге мұқтаж болорын айтышат. Мұндан сыртқары материалдық жардам артырапту беріліп жатқаны менен моралдық жақтанда жардамға мұқтаж екендіктерінде айта кетішті. Моралдың жақтарға да мұқтаж бізді көнчөші бізге да юристер келіп бір жол көрсетіп айып. Пенсияларды қандай тұрылады, пособиялар қандай тұрылады, ЗАГС-тар, қандай паспорттар қандай ұшылар мәселелер бойынша дағы келіп жардам беріп тұрса, анан мындай ирески көзі көрбей қалған адамдар да болады да. Ушундайларга психиатрлар керек. Психиатрлар келип жардам берип турса. Расмий маалымат боюнча Кыргызстанда 181 миңден ашуун мүмкүнчүлүгү чектелген адам каттоого алынган, анын 29 миңден көбү 18 жашка чейинкилер. Өлкөдө мекеме ишканаларда, коомдук автоунааларда майыптарга шарттын жоктугун активисттер сындап келишет. Айжамал Түгөлбай кызы, Кудайберди Дыйканов, ТМЖ жаңылыктары.